келесі 19-4-сі бізде радианмен беріліп тұрған бұрыштарды градуспен өрнектеңдер дейді. Мына формуланы пайдаланамыз. Егер градус сұрап тұрса, градустың формуласы радианды 180-ге көбейтіп пиға бөлеміз. Бірінші есепте бізде 1 радиан дейді. Яғни, альфа градусты табу үшін біз мына а-ның орнына 1-ді қоямыз. 1 көбейтілген 180 градус бөлінген пи. 1-ді 180 градусқа көбейтсек, 180 градустың өзі қалады. Пидің мәні біз білеміз 3.14, 180-ді 3.14-ке бөлсек, 57.13 градус болады екен. Келесі екіншісі 0.14 радиан дейді, иә? 0.14 радиан. Бұл жерде де альфа градусты табатын болса, 0.14-ті көбейтемін 180 градусқа, оны бөлемін пидің мәнін сразу жазайық 3.14-ке. Так, 0.14-ті 180-ге көбейткенде 72 шығады екен, оны 3.14-ке бөлейік. Сонда бізде 22.19 градус болады. Келесі үшіншісі 2.13 радиан дейді. Бірден жазайық, альфа градус тең болады. 2.13 көбейтілген 180 градусқа бөлемін 3.14-ке. Сонда бізде 414 градус шығады мына жерде, оны 3.14-ке бөлсек. 131.8 болады градус. Төртіншісі минус 4.12 радиан. Альфа тең болады. Минус 4.12 радиан 180 градусқа көбейтемін 3.14-ке бөлемін. Көбейткенде бізде минус 756 градус болады, бөлемін 3.14-ке. Сонда бізде минус 240-та 76 градус болады екен. Так, бесіншісі. Минус 3.15 градус, е? Так, минус 3.15 радиан. То есть, 180 градусқа көбейтем 3.14-ке бөлемін. Сонда бізде шығады минус... Так... Минус 600 градус болады екен, 3.14-ке бөлсек, минус 206 градус болады. Так, и соңғысы, алтыншысы, минус 10 радиан дейді, альфа градус тең болады. Минус 10 көбейтемін 180 градус, бөлемін 3.14-ке. На жерде минус 1800 градус болады, 3.14-ке бөлсек, минус 573.2 градус болады екен.